Assalamu alaikum kadirli televizyar körermendери. Bugün bizim stüdyamızın konağı kasıbı medyatör Kayrat Abdikerimov. Kayrat emna bizim millet halkka hizmet aydarı boyunca bugün stüdyamızın konağı bolup kelgeniñizge ülken rahmet. Al hazırkı gündegi eñ ülken janıp turgan mesele mına koronavirus indetine baylanıştı. Eldiñ arasında mına turmuştuk kikiljiñder köbeyip bara jatır goy. Osı jönünde aytıp ötseñiz, alıp men sizlerge ayına kanşa осындай тұрмыстық кикілжіңдер бойынша арыз шағымдар түседі, оларды қалай шешіп жатсыңдар? Сотқа дейін бе, соттан кейін бе әлде? Рахмет. Негізі медиация ұғымына мен тоқталып өтейін бірінші. Бұл медиация 2011 жылы парламентте бекітіліп, елбасы қол қойып, 2011 жылы 5 тамызда біз күшіне енген. Содан бері Қазақстанда медиация саласы жұмыс істеп жатыр. Бұл негізгі мақсаты қоғамда дауларды, жанжалдарды бітімге алып келіп, екі тараптың келісімімен бітетін нәрсе. Одан кейін мынау соттардың жүктемесін азайту. Бұл жаңа дұрыс айтып отырсыз, тұрмыстық даулар, жанжалдар мынау карантин кезінде статистика бойынша өте көп болды. Енді ел болғаннан кейін барлық нәрсе болып тұрады көбінесе. Бұрындары тұрмыстық жанжалдар қылмыстық кодекспен қаралатын, жылдардан бері ол әкімшілік кодекстің 73-ші бабымен реттелетін болды. Ол учаскелік инспектор хаттама толтырып болған жағдайда оны әкімшілік сотқа өткізеді. Сотқа өткеннен кейін бірінші рет болып отырса, ол сот айыппұл салады. Оның жаңағы МРП дейді ғой, соның 10-15 мөлшерінде МРП. Бірақ ол айналып келгенде жанұяның бюджетіне түседі. Әйелі мен ері жанжалдасып отырса, ол тиімсіз. Сол уақытта егер де медиация саласына жүгінсе, екеуі медиациялық келісімге келіп татуласса, ол жаңағы айыппұл төленбейді. Ол медиациямен келісіп кете береміз деген қағида емес. Екінші рет болатын болса, сот бір жылдың ішінде қайталанып болса, оны қамайды. Ал енді мына сотқа көптеген дамыған елдер қазір осы медиацияға көп жүгінеді. Қазір енді мына сотқа жүгінгеннен гөрі осы медиацияның қандай тиімділігі бар? Дұрыс айтасыздар. Мысалы сот шешім шығарады. Сот шешім шығарғанда олар жаңағы буква закона дейді, ол қайғыдан шығамайды, сол кодекстерден шығамайды. Сосын сотта бір адам жеңеді, екінші адам жеңіледі. Біреуі қанағаттанады, біреуі жаңағы ризашылығы болмай жоғарғы сотқа дейін жүгінеді. Жаңағы апелляция сотқа барады, олар қанағаттанбаса жоғары сотқа барады. Сөйтіп уақыт, біріншіден уақыт кетеді, екіншіден қаржы кетеді, үшінші жұмыстың бәрін тастайды, соттан алысып кетеді, сотқа жүгінеді. Ал медиацияда сотқа дейін де, соттың үстінде де медиация жүре береді. Медиация нені реттейді деп осы жерде айтып кету керек, азаматтық істер барлығын істейді медиация. Одан кейін қылмыстық істердің ауырлығы орташа істер медиация саласына кіреді. 5 жылға дейін ғой орташа істер. Бұзақылық, ұрлық. Одан кейін әкімшілік істер, жаңағы отбасылық 73-ші бап осы медиация саласына кетеді. Мынау жол көлік оқиғасында да медиацияға жүгінеді көбінесе. Екі тарап соттасып жатпайды, бір бірінің жаңағы көлігі өздері түсінген адам медиациямен кездесіп кетеді бір күнде. Сот мысалы 6 айлап жүретін болса, бір күнде медиациямен бітіріп кетеді. Бұрындары мысалы ауылдарда ақсақалдар мысалы бас жарылса бөрік ішінде, қол сынса жең ішінде деп мына жас балалардың өзара төбелесінде сондай жағдайларда көбіне өздері реттеп отыратын, жаңағы мал ұрлығын да өздері реттеп отыратын осындай жағдайлар қазір болып жатыр ма? Ол ондайлар жақсы, қариясы жақсы ауылдарда болып жатыр, оны есіне жасайық. Өйткені
ынтымақты бір-бірін тыңдайтын болса, қанекей ол медиацияға келудің де қажеті жоқ, өздері бітіріп жатады. Ал бірақ заңдастырылғанда бұл қылмыстық істер бар мысалы, соларды оған негіздеме керек. Ол негіздеме дауды реттеп келісімін апарып бергеннен кейін мысалы тергеуші сөзді қысқартады. Жаңағы дело дейді ғой, құжаттарды қысқартып қаулы шығарып сол медиациялық келісімге келуіне байланысты іс қысқарады деп қысқартып тастайды. Соттың үстінде де сондай. Сот болып жатқан уақытта егер де медиация саласына келіп жатса, болып жатса, сот сол жерде қысқарады да ұйғарым шығарып береді. Болды, ары қарай сот тоқтайды. Үкім де шықпайды, шешім де шықпайды, тек қана ұйғарым медиация келген үшін. Бұл жерде медиацияны тағы да айтатын нәрсе, енді ел болғаннан кейін болады ғой арада, төбелес болады, бұзақылық сияқты істер, группа ғой дейді, топтық. Сол топты да медиациямен бітіруге болады. Жеке жеке медиация істелінеді. Дәбірленуші мен дәбірлеуші. Одан кейін медиацияда біздер сен сотталушысың, сен дәбірленушісің деп жатпайды, біздер тараптар дейді. Бірінші тарап, екінші тарап. Одан кейін медиация өзі бес қағидатпен жұмыс істейді. Олар бірінші еркіндік, адалдық. Медиаторды өздері таңдайды. Өздері медиацияға жүгінеді деп келеді. Сосын болған нәрсені шындықты айту керек. Екіншісі медиатордың бейтараптығы. Медиация екі тараптың ортасындағы делдалдық. Ол бітімге. Осы жерде айтып өтетін нәрсе, осы медиаторды қазақтар көбінесе мәмілегер деп те аударып жүр, бітімгер деп те аударып жүр. Осының қайсысы нақты ұғымды береді? Негізі мәміле деген орысшалап айтсақ сделка дейді. Сонда мәмілені медиатор жаңағы бес қағидатқа келгенде осы келеді. Үшінші жаңағы бітімгеріңіз бітімгер миротворец болып кетеді. Негізі медиер деген латын сөзінен шыққанда бұл делдал деп келген. Делдал деген екі тарапты мысалы келістіруші. Медиатордың ешқандай тараптарға заң кеңесін беруге, біреудің жаңағы мүддесін қорғауға жол берілмейді. Төртінші медиатор медиация құпия. Құпиялық сақтайды. Үш медиатор екі тарап бір бірін құпиялық сақтайды. Қазақстан арнайы рұқсат бермегенше заңда қудаланады. Өйткені медиация болған нәрсе құпия. Егер де медиатордың өзі де ештеңе айта алмайды. Егер де тараптар айтуға болады деп жеке тілхат беретін болса, оқып бересің, айтуға болады. Бесінші медиатордың ісіне тірлігіне ешкім араласуға құқығы жоқ. Одан кейін сот ол шешімді бұза алмайды. Сотқа барған нәрсе медиация заңды бұзу тергеу орны болсын, сот болсын, медиацияның жаңағы келісімі, екі тараптың келісімі құжат барғанда ол сыртқа шығарып тастауға болмайды. Қазір енді осы кәсіби медиаторларға көбіне жүгінетіндердің бірі мына алимент өндіре алмай жүрген әйелдер көбіне жүгінеді ғой. Соған байланысты мәселен сізге келіп сол сіз шешім шығарғаннан кейін де сол алиментті уақытында төлей алмаған жағдайда болмаса сол қайта сот қарай ма сол мәселені? Бұл өте жақсы сұрақ. Өзі медиация шешімі соттың шешімімен пара-пар жүреді. Медиация екі тарап жаңа айттым ғой, өздері келіп міндеттеме қабылдап бірінші өтінім медиация жүргізейік деген өтінім болады, екінші келісім шарт болады. Сол келісім шартта медиация деген не, таңдаған медиаторы бар, одан кейін құқықтары мен міндеттері бәрі айқындалады. Одан кейін сол келісім шарттың негізінде дауды реттеу келісімі жасалады. Оның ішінде міндеттеме қабылданады. Екі тарап мысалы айтайық, алимент деп айтайық мысалы. Мен жасадым Алматыда. Екі тарап біреулер ұялап соттасып жатуға. Ажырасады, алимент төлеймін, қашпаймын дейді. Бірақ соттасуға барып дауды ешкім білмесе екен деген нәрсе болады, сосын медиаторға жүгінеді. Жағдайына қарап екеуі келіссе, медиатор соны келісімді бекітіп өздерінің қолдарын қойып мөрін басып қояды. Егер де сол жерде міндеттеме бар, міндеттеменің астында жауапкершілік бар.
Егер де мен алимент төлеуші, пәленше уақытта ай сайын осында екінші тарапқа мен алиментті осы ұл қыздарыма пәленше пәленше жасылап, осындай сомада ақша төлеп тұрамын. Ол мемлекеттің қойған 25%, 33%, 50% деген бұл жерде жазылмайды. Екеуінің келісімі бойынша. Көбінесе біз МРФ-мен жазамыз жаңағы. Ең аз мөлшердегі көрсеткішті. Сөйтіп ол ертең бүгінгі таңда мысалы бір МРП 2778 теңге болса, ол енді жылы өзгереді. Арғы жыл одан да көтеріледі. Жылдан индексациясаңыз мемлекет өзі қойып береді. Одан кейін ол 3 жылдан кейін, 4 жылдан кейін, мысалы 10 жыл төлеуі мүмкін. Көбейіп кетеді ғой. Ол бүгінгі ақша құнсызданып кетуі мүмкін. Сондықтан біз МРП-мен келтіруге тырысамыз. Олардың келісімімен. Медиатор еш уақытта сен былай істе, сен былай істеп айтуға құқы жоқ. Айта алмайды. Сен қоласай, қол қоясай, болмаса анада істесай, жоқ. Екі тарап немен келіседі? Медиатордың міндеті соны бекітіп беру. Одан кейін шешілмей жатса, мынау болса қалай болады деп ағылдасып отырып сөйленеді. Кейде мынандай да жағдайлар болады. Екі адам ұрсысып қалады, бір бірін бетін көргісі келмейді. Сол медиатор жеке жеке сөйлесуге солармен бірінің сөзін бірін айтып барып жаңағыдай келісуге болады. Бір бірін отырмай бір бірімен алыста болып қол қойып берсе екеуі келісуге болады. Ондай істеп жатырмыз. Бір бірінің бетін көргісі келмейді. Енді біз қазақпыз ғой, шынын айтқанда намысты алға қоямыз. Жаңағы бітімге келудің орнына жоқ мен жеңемін деген нәрсе көп қоғамда. Жоқ, менікі дұрыс деген нәрсе көп. Олармен жұмыс істеу керек, түсіндіре білдіру керек, иландыра білдіру керек, сөйтіп жұмыс істеу керек. Мына COVID-19 індетіне байланысты көптеген кәсіпорындар тоқтап қалды. Көптеген мысалы базарларда көп кәсіпкерлер де өзінің қаржысына айырылып қалып жатқан жағдайлар бар. Соған байланысты мысалы қазір банкінің алдындағы берешектерін болмаса мысалы кісілердің бір біріне берешектері жөнінде осы қаржылық мәселелерге де араласа аласыздар ма? Қаржылық мәселемен көп айналысамыз. Бір бірінен қарыз беріп бермей кету оқиғалар болады. Бүйтіп айтады ғой, қарыз алады. Мысалы дейік, енді 500 мың алды дейді. Бір айдан кейін бере тұршы дейді. Ешқандай міндеттеме жоқ. Ал ешқандай нотариус арқылы ештеңе бекітілмеген? Жоқ, документ жоқ. Ағайын адамдар? Қолхат жоқ, ағайын адам. Бір ай өтеді, екі ай өтеді, үш ай өтеді деп берсейш. Жемейді. Ана беремін, міне беремін, ертең беремін. Болмай тұр. Болмайды. Егер де сондай уақытта медиациялық шарт жасаса, біздер сол сияқты емес, біздер бөліп күнін, уақытын белгілеп беруге болады бізде сондай. Жоқ, қарыз алатын кезде сіздермен жасасу керек пе сонда? Жасаса вообще әдемі болады. Өйткені ол мен сізге осы жерде айтайын, бұл медиация тек қана дау болған уақытта емес, алдын ала міндеттерінде айқындап алуға болады. Медиация заңының 27-ші бабы 4-ші бөлігінде сөйтіп айтылған. Жаңағы мәміле деген сол сделка дейді, мәміле жасауға болады дау болмай жатып. Осындай нәрсені медиация келіп осындай шарт жасап беріңізші бізге десе, уақыттарын белгілеп, одан кейін сол нәрсе бітіп жасап, егер ақшасын төлемей қалатын болса, жаңағы екінші тарап алашақ адам сотқа барса, жаңағы осындай медиация біз жасастық, бірақ да екінші тарап міндеттемесін төлемеді дейді. Бұл жерде 178-ші бар азаматтық іс жүргізу туралы кодекстің. Сонда сотқа дейінгі жасалған медиацияны сот ұйғарым шығарып береді. Атқарушылық өндіріске жеке сот орындаушыға жібереді. Ал қайреке, мына студиямызға келіп осындай келелі кеңес бергеніңізге үлкен алғысымыз шексіз. Осындай жаңадан бастап жатқан кәсіби медиаторлық қызметіңіз табысты болсын. Қашанда елдің алдында осындай мәмілгерлікпен қызметіңіз көтеріле берсін, қызметіңіз елге еленсін. Рахмет. Жақсылықта қауышайық. Сау болыңыздар.